Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Ауыр кезеңде елдің басына түскен ауыртпашылықты бірлесе жеңеміз деген азаматтар әр өңірде қайырымдылық акцияларын қолға алды. Бірі қор құрып қаржылай көмек жинаса, енді бірі шалғай ауылдарға азық-түлік келген керуендерді аттандырып жатыр. Бүгіннен бастап Шығыс Қазақстан облысындағы барлық аудандарда пандемияға байланысты шектеу енгізілді. Халықтың жүріп тұруы қаламен барыс келіс тыйылды. Осындай сын сағатта шалғай ауылдағы тұрғындарға өңірден шыққан танымал тұлғалар мен меценаттар көмек бере бастады. Алғашқылардың бірі болып Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Дәулет Тұрлыханов игі істі қолға алған. 80 тоннадан астам азық-түлік жүк көліктеріне тиеліп, қайырымдылық керуені Шығыс Қазақстанның аудандарына жөнелтілді. Осындай қиын сәтте Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ел ағамыз, біздің жерлесіміз Дәулет Болатұлы Тұрлыханов Шығыс Қазақстан халқының арасынан табылып, Жарма, Көкпекті, Тарбағатай, Ұржар, Аягөз, Абай аудандарына тұрмысы нашар мұқтаж жандарға, аз қамтылған отбасыларға қол ұшын беріп отыр. Ал мынау Семейден 300 шақырым шалғайда жатқан Абыралы өңірі. Мұндағы 6 ауылға қажет азық-түлікті Абыралы деген қоғамдық қорының атынан меценат Марат Құрманбай жеткізген. Атом полигонының зардабын тартқан елді мекендердің халқы ең қажеттімен қамтамасыз етілді. Мынандай қиын қыстау кезеңде бәріміз бірге болайық. Осы індетті бірге жеңейік. Қазақ атамыз айтқан, жаманшылықтың артында бір жақсылық бар деп. Сол жақсылыққа кенелейік. Ал еліміздің оңтүстігінде кәсіпкерлер болса қаржы жинап мұқтаж жандарға көмек қолын созып жатыр. Түркістандық 4900 отбасына 50 мың теңгеден берілді. Қысылтаяңда қолдауға ие болғандардың алғысы шексіз. Елбасының бастамасымен ашылған біргеміз қорына бүгінгі дейін 18 миллиард 899 миллион теңгеден астам қаражат түскен. Оның 7 миллиард 623 миллионы облыстар, елорда мен республикалық маңызы бар қалаларға аударылып, 150 мыңнан астам адамға үлестірілді. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Гүлжазира Ғалиқызы және Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық арнасы.